Selamlar öğrenciler. Tarihi bu tekanoğlu'nun fizikte dersimizi başlayın. Ders takrıba Kazakistan boyunca etnografiyal birikti. Yani bu sabahta da etnografiyal birikterden tarihi bu tekanoğlu'na faydalanı, onun manzı, yani orta olmasıyla da ait paspırını yendirişim, kalpı etnologiya, etnografiya dediğim oğumlarızdan Yani etnologiyalı bilimlerin damlı tarihini, etnologiyalı zekirli açıklaşıların, yani bu etnologiyalı zekirli olarak zekirli yani bu zekirli dedim, tarihi ülke tanıdığı mağazın mağazın mağazın. Sırak ders sıraklar aldığınızda da, şimdi jalpı olsa birinci meseleti öngörüyle tatın olsa, jalpı etnografiya dediğimiz ne? Tarihi etnografiya bu tarihi ılımının zeki bölümü, Halktardın belirli bir halkların turmusun, mədiniyetinin tepkisini olur. Etnologiya degen oğum var. Zalp etnologiya termin manasına şartın bolsa, etnologiya, grektir, etnos, tayfa, halk, yani grafiya, zazam degenini bildiriyor. Yani tayfalar men halklar turalı zerttейтін ғылым. Sonda bu ikеуді былай қарап отырсақ этнография, этнология зерттейтін объектілері бір. Yani halk. Енді осы сөздер көбіне қалай қолданылады дейтін болсақ, соңғы сөздер бұрындары кеңес заманда көбіне этнография деген сөз кеңінен қолданылатын еді. Ал этнологияны, этнология термині басқа кеңінен қолданды. Яғни екеуі де былай бір мағынада қолданғанымызбен этнография деген қамысты анау қалыптасты белгілі халықтың туралы қалыптастыры туралы тағы да басқа мәселелер бойынша деректерді жинақтап берсе этнография ал этнология сол жинақталған деректерді әрі қарай зерттеп танытып ғылымға енгізеді сондықтан да этнологияны біз ғылым ретінде қарастырамыз сонымен этнология ғылымы кез келген халықтардың қазіргі және бұрынғы халықтардың этностық топтардың шығу тегін ру тайпалық құрамын олардың құрған тұрғын орындарын қонысын мекен жайларын өзіндік ерекшеліктерін ортақ белгілері мен айырмашылықтарын сол сияқты тарихи мәдени қарым қатынастарын жанұялық қарым қатынастарын рухани мәдениетін салт дәстүрін ғылыми негізде зерттейді жаңағы айтылғандай жоғарыда келтіргендей иә соңғы онжылдықтарда біз сол этнография терминінен гөрі ғылым саласының этнология термині кеңірек қолданылады жаңа мен жаңалық келтіріп кеттім этнография мен этнология түсініктерін арақатынасында сіздерге түсіндірдім енді жалпы этнографиялық мәліметтер осы этнология ғылымын дамыту ғой сол қалай қашан жинақталды дейтін болсақ әрине этнологиялық деректер зерттеу кезінде жинақталды яғни белгілі бір дамыған халық белгілі бір ел көрші елдер туралы білу үшін көрші елдің мысалға пайдалы қазбаларын игеру үшін немесе сайтында сол ел туралы мәлімет жинау сол ел туралы білу қажет болды сондықтан да ол сол кезден бері көрші халықтар туралы деректер ойлап жинастырылды бірақ әрине ерте кезде кезең деген бойынша айтатын болсақ ол кездегі бір ғылыми жүйеге жинақталды деп айта алмаймыз белгілі бір елдің мақсатына қарай жинақталып кездегі бір деректерде кездесті орта ғасырларға қарай келетін болсақ мына білесіздер орта ғасырда жалпы батыс еуропада мәдениеттің құлдырау кезеңі деп сипатталады ғой ол кезде көрші халықтар туралы деректер өте аз тек қайта оның қасында шығыс елдерінде еуропада деген византияны айтуға болады араб халифатында қытайда этнографиялық мәліметтер жинақталды ал жалпы осы білесіздер қайта өрлеу дәуірі де көптеген жаңағыдай мәселелер жинақталады көрші халықтар туралы жаңа географиялық ашулар оның нәтижесінде жаңа халықтар туралы деректер жинақтала бастады теңіз артып жаңа құрлықтардың ашылуы бұл әрине белгілі бір дәрежеде дүниежүзі бойынша басқа елдер туралы мәліметтердің жинақталуына мүмкіндік берді одан кейін 17-18 ғасырларда жаңа дәуірге қарай белгісіз еуропада мысалға белгісіз халықтар туралы мәліметтер жинақтау үшін бірнеше экспедициялар жасақталды олар мысалға ресейдің төртес елдерінде зерттеумен айналысты ал сол сияқты 17-18 ғасырларда қазақстанның жағдайына келетін болсақ біз ресейдің құрамында болдық иә
18'den başlayıp planını oluşturup, odan kiyin Patrik Mehmet'in özünün jan ortaklık саясатын жүргүзүү максатында көптөгөн Казакстан, Орто Азия, Сибирь далаларын көптөгөн экспедиция жасап Бул экспедициялар кезинде да алгы мааниметтер жыйнактала баштады. Одан кийин ошол экспедициялардын катары ғалымдар, зерттөөчүлөр, аскерий чиновниктер келди. Олар сол жердин калк санын, туруш санын, жер жанагы мекендеген коомдуктары тууралуу деректер жыйнай отуруп, биздин казак калкы тууралуу, олардын да салт дәстүрү тууралуу мисалга туруулары тууралуу маалыматтар жыйналган. Жалпы ғылым дегенде этнологияның өзінің қалыптасуын айтатын болсақ, 19-шы ғасырдың 7-ші жартысына дейін көне шығыс жерінде мысалға Мысырда, Вавилонда, Тарс мемлекеттерінде екі заманда көрші халықтарды біле тұра материалдар жинақталғанмен ол кезде бұл әлі ғылым деңгейінде емес деп жинақталған материал деңгейінде болып отырды. Ал этнография алғаш рет пән ретінде ресейде географиялық ғылымнан бөлініп шықты. Бұл 19-шы Екінші жақсы дейін. Левистровтың белгілі ғалым еңбектерінде осы этнография мен этнология және антропологияны үшеуінде адам мәдениетін зерттеуді үш кезеңі деп қарастырды. Яғни этнографияны, этнологияны және антропологияны. Бұл тұрғыдан алғанда үшеуінің де зерттейтін мәселелері жеке объектілерді бір жерде соғысып жатады. Халық және ол халықтың ерекшелігі антропологиясы болса, анау дәстүрі бойынша Технология мен Қазақстанда адамын айтып кетсек, негізі мысалы осы этнография мектебінде сабақтардың басында Шоқан Уәлихан тұрады, Шоқан Уәлихан көптеген осы қазақ халқының қазақ халқына қатысты этнологиялық мәліметтерін жинақтады. Шәкәрім Құдайберді, оны айтуға болады, Жұмабаев, Байтұрсынұлы, Дебаевтар, Марғұланның кеңес заманда Марғұлан еңбектері осы құнды болып саналады. Енді жаңағы айтып отырмындай ғылым академиясының экспедициясы Сібір, Орал, Орта Азия және басқа аудандарды зерттеумен айналысты. Қазақ халқының дәстүрлері, салт дәстүр туралы жазбалар жинақталды. Сөйтіп 20-шы ғасырдың ортасында Орта Азия және Қазақстан халықтарының тарихи этнографиялық атласы атты деректер жинақталды. 60-шы жылдарда осы әртүрлі салалар бойынша қазақ халқының этнографиялық тұрғын зерттеуі рухани халық құрамы ұлттық киімдері сапалық музыкасы тағы да басқа мәселелер бойынша мәліметтер жинады. Енді осы этнологиялық зерттеулердің нәтижесі болатын болса, этнографиялық зерттеулер деген бар. Яғни мұнда тәжірибелер, жүргізетін тәжірибелер барысында материал жинақтаудың негізгі тәсілдері қолданылады, ол тұрақты және маусымдық деп аталады. Яғни тұрақты деп отырғанымыз не? Яғни ол белгілі бір халықтың арасында белгілі бір уақыт бойы сол жерде болып зерттеуші ұзақ уақыт материал жинақтайды. Ұзақ сол халықтың арасында өмір болып. Одан кейін маусымдық деген болады. Жоспар бойынша көбінесе қысқа ғана уақыт белгілі уақыт шеңберінде маңызды мәселелермен белгілі тақырыптар көлемінде жедел материалдар мәліметтер жинауға мүмкіндік береді. Сонда басты тұрақты және маусымдық тәсіл деген болады. Сол сияқты маусымдық экспедицияда этностың өмір жайлы материалдарды екі тәсілмен жүргізуге болады. Оны маршрутты дейміз және шоғырланған дейміз. Маршрутты зерттеу жүргізу экспедицияның қозғалысын желілік маршруттар тәсілмен жүріп отырады. Немесе әр тұстаған аялдамада екі күн болып материалдар жинақтайды. Ал шоғырланған тәсіл зерттеу барысында базалық тестте жаңа айтқандай белгілі бір елді мекенде негізгі зерттеу объектісін алып ал қалған көрсетулер сол жинаған материалдарды бекітіп салыстырып алуға жеңіл жүйесі аралас қарастырылатын әдіс екен. Бұдан басқа осы жалпы далалық этнографиялық тәжірибе қажетті материал жинақтауда ғылыми білімді молайту үшін тағы бір әдістерді қолданады. Ол байқау әдісі, яғни кез келген халықтың тыныс тіршілігін нақты байқай отырып сол ортада болып олармен бірге өмір сүріп олардың мінез құлқын зерттеу және басқа да ескерілмей қалған басқа тәсілдерге ескерілмей қалған байқалмай қалған
мәселелерді бұл мүмкіндік беретін қалаларсыз. Одан кейін келесі тағы да айтыстар бұл сұрақ жауап дегеніз. Яғни этнограф белгілі бір таңдап алған ақпарат берушімен немесе деректі жерде тұрғанмен берген ақпаратты пайдалану арқылы далалық зерттеудің маңызды тұсы, яғни сұрақ жауап арқылы жауаптар мәліметін ақтайды. Экспериментат деген бар. Сол жерде жергілікті жерде отбасы немесе қоғам әлеуметтік ортасымен бірге мейрамдарда әртүрлі оқиғалардың ішінде бірге болу сол сияқты бұлтастың салт дәстүрлердің қандай ерекшеліктері қалай жүргізетіндігін кімдер қатысатындары оны өз көзімен көру арқылы жүргізеді. Бұл да әрине бұл әдісті белгілі деңгейде этнографиялық мәліметтерді толыққанды жинауға мүмкіндік береді. Сол сияқты мына әлеуметтік әдіс дегендер болады, этноәлеуметтік әдіс дегендер болады. Яғни бұл да ақпараттарды деректерді өңдеп талдау сияқты әдістер арқылы жүргізіледі. Сауалнама арқылы, сұхбат алу арқылы, зерттеу бақылау арқылы жүргізіледі. Яғни белгілі бір этностың этносқа жүргізеді. Этнографиялық үшінші мәселеде біз этнографиялық зерттеудің объектілері мен айтамын және олардың осы өлкетанудағы рөлі неде деп қарастыратын болсақ әрине көптеген халықтың мәдени өмірі тұрмыстық ерекшеліктері олардың солтүстіктері қоныстары олардың сыртқы құрылымдары тұрғын үйдің ішкі ерекшеліктері әртүрлі қоныстар салт дәстүрі осының барлығы этнографияның объектілері болып саналады. Этнографиялық бақылаудың негізгі міндеті өткен кезеңнің оқиғаларын өзгертпей баяндау сонымен қатар қандай жаңа өзгерістер келді халықтың тұрмыс тіршілігін этнографиялық зерттеудің басты объектілері ретінде зерттеп танылды. Материалдарды зерттеу барысында енді нені ескеру қажет? Яғни сіздер білесіздер бізде мынау тарих гуманитарлық бағыттың студенттерді археологиялық және этнографиялық практикаларға бар сондай этнографиялық экспедицияларға қатысуға да болады сіздерге иә. Сол кезде мысалға ол қалай жүргізді мысалға сіздер енді нөл бір тарих мамандығы студенттер археологиялық зерттеулерде болдыңдар этнографиялық зерттеулерде де мынадай мәселелерді ескеруіңіз қажет. Мысалға сіз белгілі бір адаммен этнографиялық мәлімет жасайтын болсаңыз алдын ала сұрақтар құрастыруы қажет. Оларды алынған мәліметтерді қатаң жазып тіркеп алу сол сияқты оның бүкіл жаңағы ретімен сақтау жинақталған материал ретін жүйелеу сияқты мәселенің бәрі ескерілу керек. Сол сияқты әрбір экспедицияда жергілікті халықтың киімі тұрғын үйі материалдық мәдениеті өзге де заттар жинақтау және тіркеу үшін жүргізілген атқарылды. Ол үшін суреттер түсіріп ала жоспарлар жасалынады координаттарды анықтау сияқты жұмыстар жүргізіледі. Сол сияқты жаңағы фотоаппаратты тапсыру осының барлығы да этнографиялық зерттеу жұмыстары болып экспедиция негізгі құжаттары мысалы күнделік дәптер анкета графикалық суреттер мысалға осылардың барлығында жинақталып белгілі бір мекемеге мұрасаған мұрағатқа түсірді. Сол сияқты міне осындай жұмыстар жүргізу арқылы күні бүгінге дейін бізде белгілі бір халықтар жөнінде мысалы материалдар жинақталуда және ол этнологиялық суреттердің орнын толтыруда. Сол сияқты мына екінші талап белгілі бір талаптардың бірі ретінде экспонаттарды жинақтау емес заттар кешенін жинақтау мұндай жинау барысында халықтық мәдениеттің белгілі бір бөлігі немесе анықталған бір жағынақты көрсетеді. Егер де осындай мәліметтерді толыққанды жинай отырып сіздер этнологиялық мәліметтердің қалай жиналатынына өздеріңіз сезінесіздер. Сондықтан да бұл бұндай жұмыстарға студенттермен араласуға тура келеді. Жалпы енді дәрісті қорытындылайтын болсақ мынадай мәселелерді анықтап білейін. Бірінші мына технология этнография деген сөздерді анықтап терминдерімізді таныстық. Сонымен этнология деп отырғанымыз халық халық туралы тайпалар және халықтар туралы халықтарды зерттейтін ғылым саласы болып саналады. Ғылым ретінде 19-шы ғасырдың екінші жартысында қалыптасты. Этнография этнология түсініктерінің арақатынасын айтатын болсақ
bazı filmler çekildiğine sağlık, etnografiya sözünün hatırlığından çekildiğinde, etnologiya sözünün sağlam, мисалға зерттеу әдістеріне экологиялық технологиялық зерттеу әдістеріне тоқталдық. Сонымен қатар олардың жаңағы далалық, тұрақты және маусымдық деген болады. Сосын сол сияқты мынау анкета байқау эксперимент әдістері арқылы этнографиялық зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Кез келген халықтың этнографиялық мәліметтері атап айтатын болсақ, ол елдің орналасуы, мекен жайы, тұрғын жайы, тұрмыстық құрал жабдықтары, үй жабдықтары, дәстүрлері, рухани мәдениеті сол белгілі бір этнографиялық деректерді құрайды. Және бұлардың барлығы да сол халықтың тарихи өлкетануда, өзекті тануда маңызды орын. Себебі тарихи өлкетану өзі атылып тұрғандай, өлкенің тарихынан бастап зерттейді. Ол зерттегендегі онда бірден зерттейтін сол елді мекендеген халық, халықтың тарихы, тұрмысы, солай емес, мәдениеті. Сондықтан да осы жерде біз тарихи өлкетануда этнографиялық, этнологиялық деректердің маңызы өте деп есептейміз. Осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Енді мына алдарыңызда сұрақтарға жауап бересіздер. Этнологиялық деректерді көрсетулер құрайды. Қазан тілінде келген есептеулердің сипаты қандай болып келді? Далалық есептер қалай жүргізіледі? Этнографиялық материалдарды халық тілінің шығармашылық зерттеу жолдары қандай, технологиялық деректердің тарихи өлкетанудағы маңызын анықтау деген сияқты сұрақтар жүргізеді екен. Сондықтан осы сұрақтарға жауап бересіздер. Жақсы, дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.